12 жасқа толған балаларға арналған. Өз көзіңмен хабары Сарсу ауданында. Қазір кемшіктердің өзі лақтыра береді ма, тұзды көтеріп. Сарсудың елшіктері палуан. Өзім қызылғанды жігіт келіп ойладым, неге осыны үйренбеске, неге біздің осы орыстар істегенде қазақтар істемейді. Содан 2 жылдың ішінде осы экскватор игеріп шықтым. Ақшамды құр көбейтемін, өзі қызықтамын, жұмысын бір бизнес көзіне айналдырмаймын. Ассалаумағалейкум арбағайын, эфирде өз көзіңмен хабарат тізгінді әдеттегідей Дәурен Толдырбай. Бұл жолы біз Сарсу ауданы Жаңатас қаласына келдік. Қала аумағынан 170 шақырым жерде орналасқан Сарсу ауданы 1928 жылы құрылған. Жалпы жер аумағы 31.3 квадрат метрді құрайды. Тарихы тереңде жатқан өлкенің солтүстігінде Ұлытау облысының Жаңарқа, Қарағанды облысының шет аудандары мен шығысында Мойынқұм, Талас, батысында Түркістан облысының Созақ, Бәйдібек аудандары мен шектеседі. Тарихқа бір сәт үңілсек, аудан құрылғаннан кейін бірнеше ауыртпашылықты бастан кешкен. 1928-дегі ірі байлардың мүлкін тәркілеу науқанының көшпелі халыққа тигізген зардабы шексіз ауыр болған. Мұнан өзге 1932-1933 жылдары ұжымдастыру саясаты Сарсу халқын аяусыз қырғынға ұшыратқан. Дәл осы кезеңде Қарағанды облысының Жаңарқа ауданындағы Сарсу өзенінің бойынан 6000-дай шаңырақ үдере көшіп Қаратау бойына қоныстанған деседі. 32-33 жылдары бүкіл Қазақстан бойынша ашаршылық болды. Сол ашаршылықтың қатты зардабын ең қатты тартқан аудан осы Сарсу ауданы. Себебі сол кездегі аудандағы 36 мыңдай халықтың 24 мыңдайы осы жаққа қарай көшкен, осы Қаратау өңіріне қарай. Сөйтіп сол 7 мыңдай шаңырақтың 6 мыңдайы көшіп, жолда 4 мыңнан аса шаңырақ қырылып қалған. Мына жаңағы осы екі орта дейтін мынау ана осы Жаңарқа ауданы Сарсу өзенінің бойынан осы күні сауда кентке жеткенше талай халық қырылып кетті. Сол кездегі үлкен үкіметтің басшыларының бірі болған Тұрар Рысқұлов Сталинге хат жазған. Мынау Сарсу ауданында 7000 шаруашылықтан қазір бұл жақта сол 500-дей ғана қалды да қалғандары үдере көшіп кетті деп. Сол Рысқұлов Сталинге жазған хатында аудан халқының қатты қырғынға ұшырағандарының, елдердің қаңғып кеткен деген, балық жас балалардың аштан қырылып жатқандығын өте қатты баяндады. Сөйтіп аяғында 1933 жылдың сәуірдің сол 13 шамалары кезінде осы мынау Саудакент өңіріне халықтың алды құлады. Ал қазір аудан орталығы Жаңатас қаласының әлеуеті жыл өткен сайын көтеріліп келеді. Сол өндірісі өркендеген, экономикасы дамған өлкеде алдымен ас тұзын өндіретін және өңдейтін асыл тұз кәсіпорнына бас сұқтық. Аталған зауыт 2018 жылы ашылған, кәсіпорында тұрақты түрде 50 адам қызмет етеді. Күніне 60 тоннадан астам тұз шығарылады. Осы зауытта 2018 жылы ашылғаннан бері істеп жатырмын. Біздің кәсіпорында жұмысшылардың саны қазір 50-ге жуық. Бәрі жалақысын алып отыр уақытылы. Жұмысымыз жақсы. Екі ауысым бар. Біріншісі мен азан 8-ден 5-ке дейін, 5-тен түнгі сағат 1-ге дейін екі ауысым бар. Қазір бірінші ауысымыз вагон тиеп жатыр. Осы неге жіберуге? Қарағандыға жіберіп жатыр. Осы тұрға сіздерге келген кезде. Айта кетейік, өндіріс орнына тұз шығанақ кенінен әкелінеді. Осында өндіріліп, ауыл ауданнан бөлек өзге де өңірлерге жөнелтіледі. Тіпті көрші Қырғыз еліне де тасымалданатын көрінеді. Мұны осы жерге келгеніме өзі бір жылдан асып кетті. Осы трактор айдаймын, техника жағынан әйтеуір механик-сиханик сондай запчасы жағынан жүгіріп жүреміз. Мына тұз міне келіп жатыр міне Қамқалдан. Жақсы. Таза тұздар міне көріп отырсыздар. Әдемі. Осы мынау осы Қазақстанның ішіне барлығынан кетіп жатыр ғой тұз. Тұз жағынан проблема жоқ. Келген заказдар болса уақытында жеткізіп беріп отырмыз. Бәрі жақсы. Ауыз өбешілікті, сіз біздікті барлығы. Үлкенді үлкен сыйлайды, кішкентай енді
кичкентай деп сыйлайбыз биз. Мынеки урматты көрөрмен, бүгүн мен Асылтус кәсіпорнында жумуш болуп отурам. Оппа, мына. Ага энди осы кәсіпорнында жумуш деп жүргөнүңүзгө неше убакыт болду? Осы заводта істеп жүргөнүмө 3 жыл болду. Жалақсы уақытылы беріліп, айына 60-70 тонна тұз шығарамыз. Айына ма әлде күніне ма? Күніне. Күніне 60-70 тонна? 60-70 тонна тұз шығарамыз. Осы жерде біз жұмыс істеп жатқанымыз 3 жыл болды. Бала шағаны бағып отырмыз осы жұмысты. Мінекей тағы бір қап тұз кеп қапты кеңіз. Оп, бәрекелді. Опа. Кәдімгідей салмағы бар екен, тұз ауыр ғой. Қыз ауырма дейді, тұз ауыр салмағы. Қазір кемшіктердің өзі лақтыра береді ма, тұзды көтеріп бізде. Әйел азаматтар да лақтыра бере ма? Кейде қолымыз болмай, былай сырттан шығып кеткен кезде алып лақтыра береді. Үйреніп қалған бәрі. Сарысудың келіншектері палуан десеңізші. Сарысудың келіншектері палуан. Тұз зауытымен танысып, әрмен қарай қасфосфат кәсіпорнына жол тарттық. Айтпақшы, бұл зауыт ауданның 2000-ға жуық адамын жұмыспен қамтып отыр. Сондай-ақ ондағы орташа жалақы мөлшері 360 мың теңгені құрайды. Мінекей құрметті көрермен, Сарысу ауданындағы жер деңгейінен 70 метр тереңдікте жатқан карьерге келдік. Қараңыздаршы ма, Белаздың биіктігін, дөңгелегінің өзі қандай дәу. Қазір осынау жұмысшылармен бірге сұхбаттасатын боламыз. Олай не істеуіміз, осы жерді теріп жеп жатырмыз. Жаман емес. Бұрын айлығымыз 200 мың, 180 мың еді, қазір 400 мың, 450 мыңға дейін көтерілді. Әсіресе осы жаңа келген, осы қазағымыз істейміз ба, осы фирма қалай келгелі, біздің жағдайымыз өте жақсы болды. Уақыт өкілдеріміз жаңа, әбет, бұрын әбет деген баша білмеуші едік, ауқат ішуді. Қазір бәрі орнымен аймай сүт береді. Енді бұдан артық енді жұмысшыға не керек екенін мен білмеймін, мен бәрін жақсы. 85 жылы жұмысқа кеп тұрдым май айында. Содан экскаватор өмір көрмеген жас бала армиядан жаңадан келген. Келесі жаңағы мынау немене пәле, мынау қандай техника деймін, бұл ыңғай орыстар меңгереді екен. Бір екі қазақ жігіті көрінді, олар да жаңағы помощник, жаңағы машинистің помощнигі істеді екен. Содан жаңағы өзім қызуғанды жігіт келіп ойладым, неге осыны үйренбеске, неге біздің орыстар істегенде қазақтар істемейді деген ой келді маған. Содан бастады, бір жарым екі жылдың ішінде осы экскаватор игеріп шықтым. Мен құдайға соған бер, қазір міне 39 жыл осы экскаватордың несіндемін. Жастарды тәрбиелеп, бала шағамыздың несібесін өшірін теріп жеп жатырмыз. Енді Көксу кеншік Жамбыл облысы мен Түркістан облысының шекарасында орналасқан. Көксу кенішінде екі кешен бар, Кейстас кешені және Көксу кешені. Осы Көксу кенішінде қазіргі таңда 480 адам жұмыс істейді. Көксу кенішінің басты міндеті бұл бұрғылау жұмыстары, қопару жұмыстары және кенді экскаватормен белазға артып, кен қоймаға тасымалдау саналады. Ары қаратай сол кен қоймадан екі бағытта сұрыптау фабрикасына және орталық байыту фабрикасына осы кенді атқару Көксу кенішінің басты міндеті. Айтпақшы, Сарысуда бір емес бірнеше шаруашылық дегеріп отқан отбасы бар. Жанберу Байділда есімді азамат жұбайы Жазира Мәмбетовамен бірге мал, құс, балық шаруашылығымен айналысуда. Енді қазір қыс ауасында, бұларда қазір өзі бураға түсіп жатыр. Сауында кішкене азғып сауамыз. Өйткені қыс ауасында түйе деген көтерілу керек дегендей. Мінекей, құрметті көрермен, мынау қазір сауылған түйенің сүті деп айтамыз ба? Иә, сүт. Мінекей, қараңыздар. Мынау қазір сауылған түйенің сүті. Иісі қандай керемет, а? Түйені енді сауамыз ғой. Түйені сауған кезде жаңағыдай тез бармау керек, тез барсаң үркіп саудыртпай да қояды түйенің негізі мінезі деген өте қиын ғой.
Кәсіпкердің шаруашылығы құдды зоопарк секілді. Себебі оның ауласында елімізге таңсық тауыс құсы өсірілуде. Алғашында бір жұп павлинді сатып алған шаруа, қазір олардың санын 10-ға жеткізіпті. Мінекей, құрметті көрермен, Жандөр ағамыздың шаруашылығында бір ғана түйе, сиыр емес, осындай павлиндер де бар. Байқасаңыздар, Жандөр аға, енді қателеспесем, бұл павлиннің біреуінің өзінің бағасы бір 150 мың тұрады, ә? 200 болды қазір. А, 200 мың тұрады қазір? Былтырғы Шымкенттегі бағасы 150 тұғын. Былтыр көктемдегі бағасы, енді қазір 200-ге барған. Біздің көзқараспен енді бұл қазақтарға жат кәсіп ретінде көрінеді. Сіз енді осындай шаруашылықпен айналысып жатсыз. Бұл мен ол бала кезімде хоббиім, жан-жануарымды асырау, оны көбейтіп өндіру, не өзім удовольствием осын несін, рахаттан. Енді сізде қазір неше павлин бар? Қазіргі 10 бар қазір. Бір қалқып болсам, сіздің кептер де бар сияқты? Мм, кептер де бар. Жүріңіз көрікші, аппақ кептерлеріңізді. Ой, сізді бір ғана түйе өсіреді деп келсек жайылмаға. Павлин деген кептер бар. А, павлин деген кептер ма? А. Аха. Жаймағы керек. Бұл осы жердің, мына Сарсудың емін осы жердің ауа райын әбден қалыптасып бейімделген құс. Басқалары онша бейімделмейді, олар көп күтімді нені қажет етеді. Анау қазақы ғой жергілікті дегендей осы жерге әбден бейімделіп, бұл да бір екеуден көбейіп өскен нелер балапанда. Мұның барлығы бизнес емес, хобби деген кәсіпкер 2005 жылы өз ауласының арнайы балық өсіру үшін су айдынын салған. Қазір мұнда 800-дей ірі желбезекті, 1 миллиондай шабақ бар. Қазір 5 түрлі балық бар мына жерде. Қандай-қандай? Сазан, карас, белый амур, маринка, сарга. 5 түрлісі бар. Ішінен тағы көбейіп жатыр, уылдырық шашып. Майда шабақтар көп мына іргесінің бәрі шабақ түгел. Енді келешекте анадан дәу қылып үлкен қылып қазы тағыстаймын осы көктем жазға тұрмын. Келешекте де көбейтемін бұны. Жылқы малының денсаулыққа пайдасы мол екенін түсінген сарысулық жастар атқа отыруды әдетке айналдырған. Апта сайын атқа мініп шауып серуендейді екен. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Кеш уақытта атпен серуендеген қалай екен? Өте керемет әсер аласың. Жалпы бізде ауылдан жастары ауылдарға барып жиі атқа мінеміз. Осы жеке кәсіпкер осы жақта атқа мінгізуге жастар жиі келеді. Өзім серуендеп достарымызбен демалыс күндері жалпы жиі түрде келеміз деп айтсақ та болады. Қаншалықты жиі көбірек атқа мінесіз? Мен өзім бір айына 2-3 рет келіп тұрамын. Достарым да келіп тұрады, әріптестермен де келіп тұрамыз. Жалпы ауылдан жастар атқа қызығады өте. Сіздер де атқа мініп серуендеп қайтсаңдар болады. Ал атқа қарып тұрып мінейік. Отырасыз ба? Опа! Ер балалар ғана қыздар қазір атқа шабады ғой. Олар қорықпай ма атқа мінгеннен? Енді үйретеміз ғой, қалай міну керек, қалай түсу керек, аттың сырын бәрін қалай үйрету керек, үйретеміз ғой. Негіз осы адам баласы атқа қонған кезде бір қорықпау керек деп жатады. Қорықса ат сезеді дейді, сол рас па? Енді ол жылқы малы сезеді ғой, бұларда жан бар, бұларда енді 7 жасар баланың миы бар дейді ғой атта негізінде. Сол енді атта сезеді ғой, қорқып отқанын, отыра алмайтынын да сезеді. Мысалы қат шабатын ат, міне алмайтын адам отырған кезде шаппай қалатын кездер болады. Енді біз мынау аттарды прокатқа дайындап жатырмыз, арасында көкпардың да аты бар бізде. Ал өзіңіз негізі атқа мінгеніңізге неше уақыт болды? Мен 5 жылдан бастап, 5 жасымнан бастап білемін ғой. Қазір 29 жасым, 24 жыл болды атты. Көкпар шабамын осы. Көбігін ұттық мысалы, көкпардан, команда көкпардан. Атпен осы ауылда енді Сарысуда енді жоқ қой бұндай. Атқа мінгізіп үйретемін сол. Ойлана келіп, өйстіп ат мінгізіп прокатты қылып, ашып жатырмын көп. Ал ендеше бірге атты бірге желдік көрейік. Апа! Бір ғасырға жуық тарихы бар ауданды да өз көзімізбен көрдік. Тұз тасыдық, экскаваторға отырдық, ерекше кәсіби кісімен тілдестік, атқа міндік, бір күнде бірнеше қызықты оқиғаларды бастан өткердік. Осылайша өндірісі өркендеген ауыл шаруашылығы жақсы дамыған ауданмен қимай-қимай қоштасып барамыз.